күнім бар екен жайдарлы күлкіңді сенің жақсы жар болдың ба жаным тағдырдың жазғаны болар өмірдің озғаны болар бақытыңды таптың ба жаным Дәл осылай, әрине бұдан сәл жақсырақ әндететін Сейфуллин Жолбарыс Мырза бүгін студиямызда қонақта, Алматы студиясында. Ендеше сөз тізгінін әртесіміз Берік Көшербекке тапсырамыз. Берік, сөз өзіңізде. Рахмет әртестер, тікелей эфирде біз Таңшолпан бағдарламасын арғарай Алматы студиясынан жалғастырамыз. Біздің студиямызда қонақта қазақ эстрадасының жұлдызы, әнші, композитор Сейфуллин Жолбарыс ағамыз. Сейфуллин аға, ассалому алейкум, қош келдіңіз. Алейкум ассалам, қайырлы таң. Қош келдіңіз тағы да. Өзіңізді кешегі өткен отан қорғаушы мерекесімен, келе жатқан жеңіс мерекесімен құттықтаймыз. Жалпы осы мейрам күндерін қалай өткізіп жатырсыз? Рахмет үлкен. Мейрам күндерін өте жақсы өткізіп жатырмыз. Енді біз көбінесе мейрам күндері сол халықтың көңілін көтеріп, шақырылған жерлерімізді, концерттерімізді қойып жүреміз. 9 май, мынау келе жатқан үлкен 9 мамыр мен үшін үлкен мереке, ол менің әкем де соғысқа қатысқан. Сондықтан әрине ол да сол құрметті ардагерлеріміздің алдында ән айтумен боламыз деп сенемін. Әкеңіздің есімі Әбдіқайым, ия? Иә. Жаяу әскер қатарында болған. Қай жерлердегі майдандарда ерлік көрсеткен? Негізгі қатысқан 2-ші украиналық фронт деп аталады екен. Жаяу әскер 2-ші украиналық фронт. Сол Украинадан бастап Варшаваға дейін жеткен, Варшава, Польша мемлекетінде Варшавада қолына жаңағы жарақат алып, 44-ші жылы жарақатпен қайта оралған, 44-тің аяқ жағында, сондықтан әкеміз соғысқа қатысқан. Әкеңіз ұзақ жасады, иә? Әкем 92-де өмірден өтті, Құдайға шүкір, ұзақ жасады. Өзі айтатын тұғын, ажал болмаса балам, өмірден алып кетпейді сені Құдай, себебі маңдайыңа жазылған болады екен, қаншама оқтың арасында жүріп, өзім әлім күйдің таңғалым дейді ғой, қалай аман келгенімді. Ардагерлерімізге құрмет көрсетейік, құрметті көрермен қауым, ардақты ағайын. Енді кеше ғана отан қорғаушы күнін атап өттік деп отырмыз. Сіз әскерде болған әншілердің қатарынансыз. Отан алдындағы борышыңызды қай жерде өтеп едіңіз, қалай өткіздіңіз? Біздікі енді мынау Совет Кеңес одағының кезіндегі әскер еді ғой, сондықтан әскерлік борышымыз біздің сонау Ресей мемлекетіндегі Архангельск деген қалада өтедік. Ол деген жаңағы жердің арғы беті деп санасам да болады. Картадан бірінші рет жаңағы өзім Шымкенттен болғандықтан Шымкент жердің мына беті екен да, Архангельск арғы беті екен. Солтүстікке бірақ кеттік. Солтүстікке бірақ кеттік. Енді сол әскеріміз сияқты. Жылы жерден суыққа барғанда қалай болды? Қиын болған шығар? Сол басында 4 ай үйрене алмай жүрдік. 4 ай, 5 ай сол табиғаты несі өте қиын болды. Ауылды сағындық, айранды сағындық, тандырнаны сағындық. Үйге сөйтіп хатта жазады екен. Апа, тандырнаңды сағындық қой сен деп. Бірақ сізге жеңіл болған шығар, өйткені өнер азаматтары барғаннан кейін ансамбль құрып, ән айтып. Иә, менің маған шын мәнінде өте жолым болды деп есептеймін. Себебі бара салысымен жаңағы музыканттар іздей бастады. Саптан атып шықтым, музыканттар барма дегенде 3 музыкант шықтық. Бірақ ана екеуінің алдында мен күштірек болып шықтым да, сол жақтағы ансамбльдің жаңағы жетекшісі болып орналастым бірден. Жаңағы карантин дейді, ол бір ай карантиннан кейін. Содан кейін бірден жаңағы әскер басталып кетті служба. Сөйтіп сол клубта ансамбль құрып, бүкіл сол айналадағы жақын жерлердегі бүкіл әскерлердің жаңағы воинский часть дейді, соның бәрін аралап концерт беріп өтті. Өте жақсы өтті деп есептеймін. Ояқта да талай жақсы әндерім жазылды. Әлі күнге дейін айтып жүрген әндерім бар, сол әскерде айтып жазылған. Негізінен ол жақта жетекші болдыңыз, ән салмадыңыз, иә? Иә. Жалпы осы вокалдық, жалпы әншілік тұрғысынан келгенде, орындаушылыққа келгенде сіз кешірек бастадыңыз. Неге болай болды? Мен негізі ауылда біздің жаңағы семьялық ансамбль өте бір белгілі темірбаевтар семьялық ансамблі болды. Сол кісілерге, сол кісілер менің ұстаздарым, әрдайым рахметімді айтып жүремін ол кісілерге. Ол кісілер әлі бар, бірінші мұғалімдерім менің ұстаздарым. Білмеймін, солай болды. Мен жаңа басында дауылпазды ойнадым, бас гитарада ойнадым, содан кейін соло гитара дейді, соған көштім. Сонымен әскерге кеткенше солай өтті өмірім. Әскерде де өзіміздің жаңағы мен жетекші болдым, бірақ өзіміздің әншіміз болды. Бірақ келгеннен кейін жаңағы музыкалық училищеде оқып жүргенде өзіңіздеріңіздің естулеріңіз бар. Қазақстан деген топ халықаралық Азия дауысында дипломат болған жас қанат конкурсында бірінші орын алдық. Сол конкурс, сол ансамбльде мен негізі ода да гитарист болып барғам негізі. Бірақ сол Құдайдың құдіреті ма, жаңа сахнада
бірінші рет жаңа Мұрат Ергалиев деген ағаларымыз менің өлең айтатын бестіп қойып, сол Қазақстан тобының әншісі қыз берген. Содан бастап ән айта бастадым. Бірақ әнді оның алдында да жазып жүрген. Жақсы. Енді негізі Сейфуллин Жолбарыс десе, бірден қолына гитарасын ұстаған әнші өнерпаз көз алдымызға келеді. Гитараларыңыздың саны қанша бүгінде, Сейфуллин аға? Енді мен сандарын айтпай қойым, бірақ бір жақсы гитаристердің сөзі бар. Әлемдік деңгейдегі гитаристердің сөзі. Оларда енді саны мүлдем сансыз шығар. Жақсы үш гитарам бар. Ұлықпан жолдасынан көбірек пе сонда? Енді мүмкін көп болу мүмкін, бірақ жақсы деген үш гитарым бар. Мықты деген. Жақсы. Сейфуллин аға, кейінгі кездері әлеуметтік желіден де байқап көріп біліп жүрміз. Олыңыз Бейбарыспен бірге сахнаға шығып жүрсіздер. Өнерге деген жалпы қызығушылығы өте жоғары сияқты байқаймыз. Рахмет. Сол жаңағы өткенде қалжыңдап отырмыз ғой. Капитанның баласы капитан болады, режиссердің баласы режиссер болады, жүргізушінің баласы жүргізуші болады деп, гитаристің баласы гитарист болсын деп, енді мен әдейі қинап жасап отқан дүние емес. Баламның өзі таңдады, қазір міне 3-4 жылдай болып қалды, арнайы оқып жатыр сол гитарасын. Сондықтан қазір енді күзге бір жақсы концерт дайындап отырмыз. Ол да бір жаңалық болсын айтып кетейін. Баламыз екеуміздің орындауымызда дуэт. Жаңағы оның ішінде менің туындыларым болады, әлемдік туындылар болады және Қазақстанға белгілі туындылар болады. Сондай бір концерт жасасақ деймін. Енді Бейбарыстың өзі алдына қойған мақсаты сол музыкант болсам дейді, әкем жолын қусам деп айтып жүр, әйтеуір Құда қаласа. Бұл алдағы концерттеріңіз негізінен инструменталды музыка, иә? Иә, алдағы концертіміз инструменталды музыка болады. Бірақ енді арасында бәрібір әнші болғандықтан келген халық бәрібір неге ән әнсіз жібермейді. Иә, әнсіз жібермейді, бәрібір сондықтан бір 5-6 ән қосам концертке, қалғандары инструменталды болады. Жақсы. Құрметті көрермен қауым, біз тікелей эфирде жұмыс жасап жатқанымызды естеріңізге сала кетейік. Сейфуллин Жолбарысқа сұрақ қоямын, тек айтамын десеңіздер хабарласыңыздар. 261-55-05 біздің байланыс телефонымыз, Алматы қаласының коды 8727. Енді Сейфуллин аға, сіздің сахнада жүргеніңізге ширек ғасырдан астам уақыт болды, иә? Осы 25 жылдан астам уақыттағы ең бір мықты-мықты әндеріңіз, жалпы көрерменнің жоғары сұранысына ие болған, ықыласына ие болған әндеріңіз дүниеге келді. Өзіңіз үшін осы жалпы қай әніңіздің орны бөлек, жөні бөлек? Енді қазір енді бүкіл кейбір әндер көп ұзақ өмір сүрмейді ғой, бірақ бір ұзақ өмір сүріп жатқан деген әннің біреуі мына Құрмаш Махан орындаған Жансырым деген ән. Мысалы, қазір оны бүкіл жастар орындап жүр. Құрмаш енді әдемі жеткізді ғой халыққа. Сондықтан ары қарай да ол қазір енді басқа республиканың балдары айтып атыр деп естім, өткенде Қазақстанда бір жарыс болғанда Башқұртстаннан келген бір башқұрт жігіт орындапты. Қуантады әрине. Сондай-сондай әндер бар. Енді танымалы өзім орындаған әндерден менің Арнау деген әнім бар. Бұл енді анау басымыздан өткен менің өте жақын композитор Ерғазы Өмірәлиев деген бауырым дүниеден өтіп кетті. Сол бауырым арналған ән еді. Сол әнді де қай жерге қазір концертке барсам, сол әнді орындамай мені концерттен жібермейді. Жалпы қанша ән шығардыңыз өз жаныңыздан сіз? Енді мен шынымды айтсам санаған емеспін. Жобамен де айта алмайсыз ба? Жобамен бір 300 бар шығар. 300. 300 бар шығар. Керемет. Жобамен. Аға, өзіңізге сұрақ қоямын, тілек айтамын деп хабарласқан жерлесіңіз бар екен. Оңтүстік Қазақстан облысынан Нұрлан мырза. Ассалаумағалейкум. Уағалейкумассалам. Тыңдап отырмыз. Мен оңтүстік Қазақстан облысы Жетіқара қаласынан, есімім Нұрлан болады. Сейфуллин Жолбарыс мырзаға қояр сұрағым, Жетіқара қаласына қашан келем деген концерт қоям деген болжамдар бар екен, соны сұрайын дегенім. Рахмет. Иә, рахмет үлкен Нұрлан. Жетісайға үлкен сәлем. Шын мәнінде сол өзімде айтып жүргем, Жетісай өңірінде көп болды болмағаныма, сондықтан бір барсам деп жүрмін. Биыл негізі баруым керек еді. Басқа жаңағы музыкалық жаңағы гастрольді кептелістердің арқасында ояқ Жетісай енді күзге деп отырмын енді. Күзге қарай сол жаңағы баламыз екеуміздің концертімізді берсек, мүмкін баламды да алып барамын. Мен Жетісай өзіміздің ауыл жағымыз, ояққа қашан барсақ та құшақ жая қарсы алады. Құдай қаласа сол күзге қарай деп отырмын. Рахмет, осындай сұраныстардың арқасында бізде ұмтыламыз. Жалпы кейінгі кездері енді менің әріптестерімнің осы біраз айтқан сөзі, Сейфуллин ағамыз көп көрінбей кетті көгілдір экраннан деді. Сіз келісесіз бе, келіспейсіз бе? Білмеймін енді. Өзім оны экранды қарап отырған жоқпын. Мен қай жерден шығып отырмын, қай жерде жүрмін, оны қарап отырған жоқпын. Бірақ кездескен адамдардан концертімді көрдік. Кездескен адамдардан, мысалы, мен бүгін сіздердің хабарларыңызда отырмыз, онда біреу айтады. Сондықтан енді ол
көріне беру мен үшін мақсат емес қазір. Мен үшін айтатын нәрсе болса, айтатын жаңалығым болса, мен сіздердің хабарларыңызға да бекерден-бекер келіп отқан жоқ. Бүгін жаңа ән әкеліп отырмын. Сау кесері болсын деп, осы әрдайым Таңшолпан бағдарламасында қаншама жылдар болды ғой, ол жаңағы рәсімге айналып кетті. Ән шығарсақ болды, осы Таңшолпаннан бастаймыз. Себебі ұлттық арнада біріншіден, одан кейін бүкіл қазақтың түкпір-түкпір ауылдары көреді. Енді қандай ән бұл? Айтып өтіңіз. Бұл ән «Бақытым менің» деп аталады. Автор әні де сөзі өзімдікі, «Бақытым менің» деп аталады. Осы әнді бүгін тұсауын кесеміз. Әні өзіңіздікі болғанына үйреніп қалды. Ал сөзі, ондай өнеріңіз бұрыннан бар ма еді? Бұрыннан бар ғой, оған да үйреніп қалды. Мен талай жаңағы жазушы ақын ағаларымыздың несіне де түскенмін, жаңағы критикаларына, несіне бәріне түстім, бірақ келе-келе жөнделе бастадық қой, бәрібір ағаларымызбен ақылдасып жазатын болдық, ақын жігіттермен ақылдасып жазатын болдық. Сондықтан ол жағынан жөнделдім деп ойлаймын. Себебі жаңағы «Жан сырым» деген әнім, ол да менің сөзі де, әні де менікі. Мен ойлаймын, ол егер халықтың жүрегіне жетсе, жаман сөз болмаған сияқты. Демек, сіз әдебиетке, өлеңге құмарсыз, кітап көп оқисыз? Бала күнімнен. Кітап көп оқисыз? Енді бұрын көп оқитын, қазір кішкене азайды, қазір де бірақ оқуға тырысамыз. Көбінесе қазір жаңағы сапарларда жүргенде, самолет, пойыз, жаңағы машинада оқи алмайсың кітап. Мәселен, соңғы оқыған кітаптарыңыз? Мен енді қазір соңғы оқыған ана шетелдік Робин Шарма деген кісінің кітабын оқып жатырмын. Робин Шарма деген, ол кісі жалпы философиялық кітаптар жазады, осы өмір туралы. Сол кісінің кітабын қазір әлі бітірген жоқ, бірақ оқып жатырмын. Бірінші кітабын бітіргем, «Монах, который продал свой Феррари» деген. Одан кейін қазір «Өз тағдырың өз қолыңда» деген бір кітап шыққан екен, соны оқып жатырмын. Бәрекелді. Жалпы қазіргі уақытта көпшіліктің назары кітапқа емес, смартфонға, әлеуметтік желіге ауып тұрады ғой. Сіз қаншалықты ол жақта белсендісіз? Енді жаңағы хабардың басында айтып отыр қой, Инстаграма деген ауру бар деп. Бәріміз Инстаграмдамыз. Енді Инстаграман ауру деп біз әшін, ол Инстаграмада бүкіл менің әріптестерім, ешкім оны мақтанайын, наны көрсетейін деп шығармайды. Инстаграма деген өте үлкен пиар, өте жақсы. Біздің творчествомызға өте мықты реклама береді. Себебі, мысалы, сіздердің арналарыңыздан басқа халық қазір Инстаграмды қатты көреді. Сондықтан біз Инстаграмаға жаңан жазып атсақ та, мен мысалға осы сіздерде бүгін тұсау кесетін әннің қалай жазылып атқанын саламын мысалға. Бірінші жаңа сөз жазылды, ән жазылды деген сияқты әңгімемізді айтамыз. Сондықтан желіде көп, күніге таңертеңнен кешке дейін отырамын деп айта алмаймын, бірақ қолым тигенде орнымен қолданасыз. Иә, орнымен қолданамын. Жақсы, енді сұхбатқа берілген уақытымыз осылай соңына таяп келе жатыр. Көрермендерге берген уәдеңіз бойынша «Бақытым менің» атты әніңізді тартып өтейік. Олай болса, мен сізге микрофоныңызды алып келейін. Микрофонсыз болмайды, өйткені Сейфуллин ағамыздың қолында гитарасы бар. Мінекей, мына жерге жақсылап тұрып, ыңғайлап қойып берейін өзіңізге. Рахмет. Құрметті көрермен қауым, жаңа әннің тұсаукесері ұлттық арнаның эфирінде, тағы да айта кетейін, «Бақытым менің» деп аталады. Ал олай болса, тыңдайық. Жазғытырым кешінде кездестік біз өзенің көпір үстінде. Сыңғырлаған күлкіңнен жақындықты сездім мен. Бәрі-бәрі жазылып тұр ғой көзімде. Бақытым менің, аман жүргенің, қуанышқа үйімді толтырып бердің. Қасымда сенің күліп жүргенің, өміріме нұр болып жарқырап келдім. Келдім. Өмірдің бір парағы жылжып өтіп барады. Ұстай алмай сағымды ұрлап барады. Жүрек тылсым сылқылдап қатты дүрсіл қағады. Жалындайды сезімім, от боп жанады. Бақытым менің, аман жүргенің, қуанышқа үйімді толтырып бердің. Қасымда сенің, күліп жүргенің, өміріме нұр болып жарқырап келдің.
қуанышқа үйімді толтырып бердің қасында сенің күліп жүргенің өміріммен нұр болып жарқырап келді келді Бәрекелді, құрметті көрермен қауым, Сейфуллин Жолбарыс ұлттық арнада Таңшолпан бағдарламасының төрінде сіздер үшін ән салды. Аға, өзіңізге көптен көп рахмет. Аман болыңыз, келе жатқан мерекеңізбен тағы да өзіңізді. Ертең жеңіс мерекесі, ардагерлеріміздің мерекесі құтты болсын. Ал енді сөз тізгінін астаналық әріптестерімізге берейік. Астана, кезек өздеріңізде.